Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгін сөйлем мүшелеріне тоқталамын. Бүгінгі меңгеретініміз тұрлаулы мүшелер және тұрлаусыз мүшелер. Сөйлем мүшелері дегеніміз сөйлем құрауға қатысқан толық мағыналы белгілі бір сұраққа жауап беретін және сөйлемдегі басқа сөздермен байланысып тұратын сөздерді айтады екенбіз. Қазақ тілінде сөйлем мүшелері екіге бөлінеді: тұрлаулы мүшелер және тұрлаусыз мүшелер. Тұрлаулы мүшелер сөйлем құрауға негіз болатын сөздер. Тұрлаусыз мүшелер өздігінен сөйлем құрай алмайтын, тек сөйлемдегі ойды толықтырып тұратын мүшелер. Тұрлаулы мүшелерге бастауыш пен баяндауыш жатады. Тұрлаусыз мүшелерге анықтауыш, толықтауыш, пысықтауыш жатады. Ал бастауышқа тоқталсақ, сөйлемде айтылған ойдың иесі болатын мүше. Кім, не, кімдер, нелер деген сұраққа жауап береді. Ал баяндауыш сөйлемді тиянақтап тұратын мүше. Қай сөз табынан болса, сол сөз табының сұрағына жауап береді. Тұрлаусыз мүшелерге тоқталайық. Анықтауыш сөйлемде басқа мүшелердің сын сипатын анықтап тұратын мүше. Сұрағы қандай, қай, тағы басқа. Толықтауыш сөйлемдегі ойды толықтырып тұратын мүше. Сұрағы кімді, нені, тағы басқа. Пысықтауыш сөйлемде іс-қимылдың түрлі белгісін, мекенін, мезгілін, тағы басқаны анықтайтын мүше. Сұрағы қайда, қашан. Бастауыш құрамына қарай екіге бөлінеді: дара және күрделі болып. Дара бастауыш бір сөзден болады. Мысалы, Абай олардың неге бұрылып кеткендігін білген жоқты. Кім деген сұраққа жалғыз Абай деген сөз дара бастауыш болып тұр. Ал енді күрделі бастауыш құрамында екі я одан да көп сөз болады. Мысалы, осы бүгін жар басындағы балықшылар ауылы да қуанышты. Кімдер қуанышты? Жар басындағы балықшылар ауылы. Күрделі бастауыш. Дара баяндауыш, күрделі баяндауышқа тоқталайық. Нұрлан, мысалы, Нұрлан мектепте оқиды. Не істейді? Оқиды, дара баяндауыш. Ал енді келесі мысалға назар аударайық. Машина баяу жүріп келе жатыр. Машина баяу не істейді? Жүріп келе жатыр. Күрделі баяндауыш. Ал балалар, синтаксистік талдау жасайық. Мысалы, Олжабек сол түтіннің дәл түбінде көк өгізшені жіліктеп бұзып отыр. Ғабиден Мұстафиннің әңгімесіндегі сөйлем. Ал бірінші баяндауышты табамыз. Олжабек не істеді? Бұзып отыр. Не істеді? Кім бұзып отыр? Олжабек. Дара бастауыш. Кім? Қалай бұзып отыр? Жіліктеп. Қимылсын пысықтауыш. Не, қалай деген сұраққа жауап береді. Қалай. Нені бұзып отыр? Өгізшені. Толықтауыш. Нені. Қай өгізшені? Көк өгізшені. Дара анықтауыш. Қай. Қайда бұзып отыр? Түтіннің дәл түбінде бұзып отыр. Күрделі мекен пысықтауыш. Күрделі үзбей сызамыз, е? Қайда бұзып отыр? Қайда. Қай түтіннің дәл түбінде? Сол. Қай деген сұраққа жауап береді. Анықтауыш. Дара. Яғни міне барлық сөз табын таптық. Бұл сөйлемде
толықтауыш та, пысықтауыш та, анықтауыш та барлық сөйлем мүшелері бар екен. Түсінікті болса, сабақтан кейінгі әсерлеріңді кері байланысқа жазыңдар. Сау болыңдар. Назарларыңа рахмет.